2-ші тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, таңның басында үйреншікті өмір салтыңызға жаңа өзгерістер енгендей болады. Сонымен қатар сіз шын мәнінде өзгерістер орын алды деп уақытша қуанып жүруіңіз мүмкін. Алайда күннің 2-ші жартысында бұның барлығы жайсыздың ойыңыз және барлығы өз күйінде қалғанын аңғарасыз. Өзіңізді зеріктіріп алмас үшін тек шын мәнінде ұнайтын нәрселермен айналысыңыз. Торпақ. Өз қателіктеріңізден сабақ ала білуді үйренуіңіз керек. Өзгелердің жасаған қателіктерінен сабақ алып, өзіңіз сол қателіктерден тұжырымдар жасай алар едіңіз. Алайда оған кеш қалдыңыз. Енді болған жағдайларды қорытындылап, өмірдің сізді неге үйреткісі келетінін түсінуіңіз керек. Егіздер, аяқ астынан кездесуге шақырып қалуы мүмкін. Бүгінгі күні жоспарланған кездесулеріңіз іш пыстырарлықтай өтуі ықтимал. Алайда аяқ астынан жоспарланбаған кездесулер көңіліңізден шығатын болады. Бастысы жақсылап демалып көңіл көтеріңіз. Сіз бұған лайықтысыз. Шаян, өзіңізді мазақ қылып сыйламаған адамдарды кешірмеңіз. Сіз қатаңдық танытатын жерлерде тым жұмсақтық танытып жүресіз. Егер сіз осылайша өзіңізді жұмсақ әрі шектен тыс мейірімді ұстай беретін болсаңыз, айналаңыздағылар сізді сыйлаудан қалады. Әр нәрсе өз орнымен болуы керек. Сыйға сый, сыраға бал деген. Арыстан, сіз естетін ұрысты естіп, алатын сөгісті алып болдыңыз. Барлық нашар, жағымсыз жағдайлар артта қалды. Енді барлығын қолға алып, шаруаларыңызды ретке келтіретін уақыт келді. Егер сіз икемдірек әрі жылдамырақ бола білсеңіз, үлкен табыстарға жылдам жетіп, көпшілікті таңғалдыра аласыз. Бикеш, сізді ыңғайсыз отырыстарға шақыратын ессіз, жеңілтек таныстарыңыздан аулақ болыңыз. Мұндай жерлер сізге лайықты емес, оның үстіне күдікті отырыстарға барып, басыңызға бәле тілеп алуыңыз мүмкін. Егер ішіңіз пысып, бір жерлерге барғыңыз келсе, тек сенімді әрі жақсы достарыңызға ғана сенім артып хабарласыңыз. Таразы, ойланып көріңіз, бәлкім сіз кейбір адамдарға қатысты тым дөрекі, қатыгездік нәрсе жасап қойған боларсыз. Мүмкін сіз кек алу мақсатында ойланбай осындай қатыгез әрекеттерге барып қойған болуыңыз мүмкін. Сізге қатыгездік тән емес, сондықтан да жақсылап ойланып, жіберген қателіктеріңізді түзете аласыз. Саршаян, аяқ астынан кір салуға немесе ескі қарыздарыңызды қайтарып алуға дайын болыңыз. Көптеген таныстарыңыз бен достарыңыздың кенеттен сізді еске түсіргеніне таңғалмаңыз. Бұл жақсылықтың белгісі. Бүгінгі күні олармен ұзақ сөйлесіп, тіпті осының салдарынан бос уақытыңызда болмауы мүмкін. Мерген, сіздің жақсылап ойлануға уақытыңыз бар. Өзгелер үшін маска киіп жүргеннен көрі, өзіңіздің шынайы бет-бейнеңізді көрсеткеніңіз дұрыс. Мейлі, өзгелер қалай ойласа, солай ойласын. Бүгінгі күні іскерлік шаруаларыңызға қарағанда, махаббат қарым-қатынастарыңызда жолыңыз болғалы тұр. Тауешкі, бүгінгі күні сізден көмек сұраған адамдарға қол ұшын бергеніңіз жөн. Жасаған жақсылықтарыңыз міндетті түрде сізге 10 есе болып қайтатынын ұмытпаңыз. Соқұйғыш, бүгінгі күні аса бір үлкен оқиғалар орын ала қоймайды, десе де барынша сабырлы болып төзімділік танытыңыз. Тынығып, күш жинауға бүгінгі күн барынша қолайлы болғалы тұр. Балықтар, өз ойыңызды нақты жеткізе білу бүгінгі күні сізде сәттілікке жетелейді. Сол себепті ойыңызды жинақтап, өз ойыңызды нақты білдіре біліңіз. Сонда ғана сіздің сөзіңіз өтіп, жететін құлаққа жетеді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.